Әрбір мемлекеттің өзінің құрылымында заң бар. Исламның өзін шариғат алатын болсақ, онда өзінің заңдылықтары бар. Кез келген мәселеде, кез келген амалда заңдылық бар. Сол заңдылықты орындасаңыз дұрыс болады, орындамасаңыз дұрыс болмайды деген мағына бар. Тура сол сияқты біздің мемлекетіміз бөлек мемлекет болғандықтан ол жерде өзінің заңы бар. Заңымыз ата заңымыз деп айтамыз, конституция деп айтамыз. Конституция бүкіл заңдар жинағы. Заң деген нәрсе болмаса, онда аласапыран уақыт дейміз ғой, сондай уақыт болады. Заң әрине міндетті түрде, ол заң бір ғана адам емес, барлық адамға бірдей заң. Ислам халифаты кезінде де ата заң болған, пайғамбарымыз заманында да болған. Кейін қаншама империялар болды, аббасидтер, умайядтар, одан кейін Осман империя, соның кезінде де ондай заңдар болған. Мысалы үшін өзіміздің қазақ атамыздай Қасым ханның қасқа жоңы, Есім ханның ескі жолы. Бұлдар да ата заң, бұлар да заңдардың жинағы, олардың барлығы шариғатқа негізделген. Мысалы үшін ұрлық үшін бір адамды өлтіріп тастау қасақана, қасастық деген нәрсе, құнын төлеудің барлығы шариғаттан алған. Біз тек қана Құранмен жүреміз деген адамдарды кездестірдік. Бірақ олардың өзінің білімсіздігінен, надансыздығынан. Себебі қазір Құранмен жүремін десе, өзі қазір өмір сүре алмайды ол. Құранды шынымен жаңағы шариғи заңдарды өзінің бойынан іздейтін болса, ол адам ондай нәрсемен жүре алмайды, өзі оны істей алмайды. Бірақ өзінше айтады да, мен Құранмен жүремін, хадиспен ғана жүремін деп. Ал негізінде шынына келетін болсақ, біз оны өзіміз көргенбіз, онымен сөйлескенбіз, бір-екі сұрақ қойғаннан кейін оның қалай сол Құранмен хадиспен жүретіні белгілі болып қалады да. Арты белгілі болып қалады қысқасы. Конституция деп айтамыз, ата заңымыз деп айтамыз. Енді шариғи үкімдерге ешқандай қарсы емес, керісінше шариғат ол нәрсені қолдайды, бекітеді. Себебі заң кез келген жерде болу керек. Заң болғаннан кейін ол жерде тәртіп болады. Тәртіп болғаннан кейін ол жерде берекет болады. Ол дамиды, алдыға жылжиды деген сияқты. Заң болмаса онда ол бейберекет болады ол жерде. Ол шариғатта да ешқандай қарсылығы жоқ. Керісінше шариғат ол нәрсені қолдайды.